Оралдың келбеті тек сәндеде сәулетті ғимараттармен, жасы желетті саябақтармен өлшенбейді. Күн сайын көркейіп келе жатырған шағардың ажары оның тазалығына да байланысты. Ал тазалық пен ұқыптылық әрбір адамның туған қаласына деген сүйіспеншілігі мен жанашырлығын қажет етеді. Мысалға 6-шы ықшамауданындағы нөмір 58-ші үйдің ауласы алыстан-ақ көз тартады. Айналасы мұнтаздай таза. Сырттан келген кісі ауланың иесі бар екендігін бірден сезеді. Біз көрікті ауланы көріп, тұрғындарына шексіз риза болдық. Балаларға арналған шағын алаң қайда бар? Құлпырған гүлдер, жасыл желекке көмкерілген көгал. Көргенде қайран қаласыз. Жалпы тазалықты әркім өзінің отбасынан табалдырғынан бастаса дейсің. Үйіміздің алды, аулалар мұнтаздай жарқырап жатса, келуші қонақтардың шаһарға деген құрметі артар еді. Міне осы себепті қалада өзінің ауласына көңіл бөліп, балалар алаңқайларын шашау шығармай күтіп ұстайтын тұрғындар да жоқ емес. Себебі үй тұрғындары үшін ауланың көркейіп, жасыл желекке бөленуі орта қуаныш. Алайда үлгілі аулалардан бөлек қоқыс толы аулалардың да барын көріп жүрміз. Әлі де көпшіліктің тек үйінің тазалығымен шектелетіндігі қынжылтады. Біздің қаламызда 1248 көп пәтерлі үйлер, 600-ге жуық аула бар. Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және автомобиль жолдары бөлімінің бас маманы Дархан Еркінұлының айтуынша, 600 ауланың 350-ден астамы абаттандырылған. Абаттандыру жалпы басталғалы бері аталған 600-ге жуық аула аумағының 350-ден астамы абаттандырудан өтті. Соның ішінде 70-ке жуық аула аумақтарында спорт алаңдары салынған. Қазіргі уақытта біздер облыс әкімдігінің және қала әкімдігінің келісуімен кешенді абаттандыру жұмыстары басталды. Яғни нысан 2021 жылдан 2022 жылға өтпелі жоба аясында 29 аула аумағын абаттандыру қарастырылған. 2021 жылдан бері қарата қазір 29 аула аумағында толықтай жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Толықтай кіші архитектуралық формалар қойылды. Олар яғни отырғыштарымыз және қоқыс жәшіктері. Сонымен қатар 29 ауланың 22 аула аумағында асфальтбетон жабының төсеу жұмыстары атқарылды. Яғни ол автотұрақтарға, үйлерге, кіреберіс жолдарына. Сонымен қатар 2021 жылдан бері қарата жалғасып жатқан, ол өзіңіз көріп тұрғандай, балалар ойын аумақтары және спорт алаңдарын орналастыру жұмыстары болып саналады. Сәйкесінше жобаның құны жалпы жарықтандыруды, кіші архитектуралық формаларды, асфальтбетон жабының төсеу және балалар ойын және спорт алаңдарын қоса алғанда жобаның құны 1 млрд 180 млн теңгені құрайды. Сонымен Орал қаласында 3 жылға арналған аулаларды кешенді абаттандыру бағдарламасы жүзеге асырылуда. 2021-2023 жылға 29 аула абаттандыруы тиіс болса, күні бүгінге 15 аула толықтай абаттандырылып пайдалануға берілді. Орал қаласы бойынша 2021-2022 жылдар 29 аула аумақтар жөнделеді. Оның ішінде жаңа өздеріңіз көргендей тренажерный площадкалар қойылады полностью. Балалар ойын алаңдары қойылады. Өткен жылы айта кетсек, 29 дордың 5-еуін біз бітірдік. 5 аула аумақты бітірдік. Енді биылға қалған 24-ін жұмыс істеуде, қазіргі сәтте одан бөлек 24-тің тағы 10-ы бітті. Сонда бүгін қазіргі таңда 12-15 дор уже 100%-ке бітті. Қалған дорларды енді қаражаттың бөлуіне байланысты сентябрьдің аяғы және октябрьдің 15-ке дейін жұмыстарды бұйырса аяқтаймыз. Өткен жылы облыс әкімі шаһар бойынша кемінде 50 ауланы абаттандыру туралы тапсырма берген болатын. Осы орайда бағдарлама аясында тұрғындардың өтініштері жиналып, аула тұрғындарының өздерінің қатынасуымен жиындар өткізілді. Тізімге сәйкес алғашқы тіркелген 49 шақты аула бойынша смета дайындалды. Мердігерлер анықталып, жұмыстар басталды. Қазіргі уақытта жоспарланған 49 аула аумағының 15-і бойынша жұмыстар аяқталып тапсырылды. Мердігерлердің айтуынша, қалған 14 ауладағы жұмыстар қазан айының соңында аяқталады. Ал 19 ауланың сметалық құжаттары дайын тұр. 19 аула аумағын абаттандыруға жобалық сметалық құжаттама дайын тұр бізде.
экспертизаның оң қорытындысын алған, біз ол 19 ауыл аумағын абаттандыруды келесі жылға жоспарлап отырмыз. Осы кезге дейін, яғни 2021 жылға дейін барлық абаттандыру жұмыстары жүргізілген ауыл аумақтарында жобалық сметалық құжаттама сәйкес жасақталды, яғни сметалық құжаттама арнайы экспертиза өтті, содан кейін ғана барып сәйкес қаржыландыру болғанда жұмыстар жасалды. Барлық атқарылған ауыл аумақтарында абаттандыру жұмыстары жергілікті атқарушы орган, яғни тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушы көлігі және автомобиль жолдары бөлімі мамандарымен алдын ала анализ жасалып, солардың шешімімен жұмыс атқарылған болатын. Бұл жаңағы айтып отқан 29 ауыл аумағын кешенді абаттандыру жұмыстары 2021 жылдан бері жүзеге асып кетті. Негізгі ой бұл жерде жергілікті атқарушы органның, яғни біз тапсырыс беруші ретінде және одан кейін жүзеге асырылғаннан кейін қолданушы ретінде көппәтерлі тұрғын үйдің тұрғындарымен келісім болып табылатын болды. Себебі қаламыздың аумағында көп жағдай орын алып жатады. Біз тапсырыс беруші ретінде жұмыстарды атқарып, ойын алаңдарын салып береміз. Алайда күтіп ұстау жұмыстарын ешкім атқармайды. Сәйкесінше жасалған ойын алаңдарын тозығы тез жетеді. Екіншіден көппәтерлі тұрғын үйдің тұрғындарының демалуына теріс әсерін тигізеді. Жоспарға сәйкес біздер мына ауыл аумағын бітіргеннен кейін әрбір көппәтерлі тұрғын үйдің тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес жоғарғы органда тұрғындардың жиналысы болып саналады, яғни басқару нысаны дейміз. Ол қазіргі уақытта әрі қарай жұмысын атқарып жатқан пәтер иелік кооперативтері, немесе заңға өзгеріс енгізілгеннен бері жаңадан құрылған басқару формалары, ол жай серіктестік немесе мүлік иелерінің бірлестігі, немесе кейбір үйлерде халық аузында аталып жүрген үй үлкендері дейміз, старшип по дому. Сол кісілермен біздер қазір жұмыстар біткеннен кейін меморандум жасауға ниетіміз бар. Өткені осы абаттандырған жерлерді арғы қарай қалыпты ұстап тұру үшін? Иә, күтіп ұстау жұмыстарын атқару үшін. Себебі өзіңіз білетіндей барлық жұмыстар көппәтерлі тұрғын үй тұрғындарымен келісіліп жасалып жатыр. Қай жерде қандай балалар ойын алаңына қажетті конструкция қою керек, қай жерде қандай спорт тренажерларын қою керек, қай жерде отырғыштар, қай жерде қоқыс жәшіктерін қою, барлық жұмыстар сол кісілердің келісімімен жүргізіліп жатыр. Сәйкесінше біздің тарапымыздан, жергілікті атқарушы орган тарапынан біздің де тілегіміз, ниетіміз ретінде ары қарата осы аулаларды күтіп ұстаса деген ниетпен осындай меморандум жасаймыз деген ойымыз бар. Абаттандыру жұмыстары кезінде аулаға кіреберіс жолдардың асфальттануына ерекше басымдық берілді. Өйткені тұрғындар тарапынан кіру шығу жолдарына қатысты өтініштер көп түседі. Сондай ақ бұған дейін әр аулада бөлек-бөлек мердігер мекеме жұмыстар жүргізген болса, былтырғы жылдан бастап барлық ауладағы бірдей жұмыс бойынша бір мердігерден сұраныс болады. Жол төсемін төсеуді де бір ғана мердігер жүргізеді. Барлық ауладағы спорт және ойын алаңдарын орнатуды бір мердігер атқарады. Осылайша жалпы 4 мердігер ауланы абаттандырумен айналысады. Бұл өз кезегінде сапалы жұмысты талап етеді. Жаңа кешенді ауыл аумақтарын абаттандыру жұмыстары 4 блокқа сәйкес жүргізілді. Яғни кешенді болғандықтан біз 4 жақты қарастырдық. Оның біріншісі жарықтандыру, екіншісі кіші архитектуралық формалар салу, үшіншісі жаңа асфальт бетон жабын төсеу, төртіншісі балалар ойын және спорт алаңдарын орнату. Қазіргі уақытта жаңа айтып өткен кіші архитектуралық форма және жарықтандыру жұмыстарын алматылық компания Алтай Каз Инжиниринг дейтін жауапкершілік шектеулі серіктестігі жұмыстарын бітіріп тапсырып кетті. Қазіргі уақытта асфальт бетон төсеу және жаңа капиталстрой проект групп жауапкершілік шектеулі серіктестік тарапынан жүргізіп жатқан балалар ойын және спорт алаңын жасау жұмыстары жүргізіп жатыр. Абаттандырылған аулалар бойынша мердігерлердің кепілдік мерзімі 2 жылға дейін. Дегенмен құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілген ауланың тұрғындарынан да жауапкершілік қажет. Осы ретте қала әкімдігі, мердігер компания және тұрғындар тарапынан қол қойылған 3 жақты меморандум жасалды. Егер мердігердің тарапынан кеткен ақау болса, олар өздері жөндеп беруге тиісті. Нысанды қабылдау барысында егерде олқылықтар болып жатқан жағдайда сәйкесінше түзетулер жасаттырамыз, біз ескертулер береміз.
тапсырылғаннан кейінде аталған төрт лот бойынша әрбір жұмыс атқарған мердігер мекеменің 24 ай кепілдік мерзімдері бар. Сәйкесінше жұмыс тапсырылып кеткеннен кейін басқа да бір дұрыс емес жасалған жұмыстар табылып жатқан жағдайда кепілдік аясында жасаттырамыз. Екі жылға кепілдік бар, я кепілдік дегенде тұрғындар кейде келіп өтініштерін білдіріп жатады, өздері отырады, өздері сындырып жатады, бірдеңесін жұлады, сосын келіп сетіп беріңдер дейді. Жоқ, ондай жұмыстар емес, кепілдік аясында жасалатын жұмыстар, егер де жұмысты атқарған жауапкершілік сектор серіктестік мердігер мекеменің өзінің олқылықтары болған жағдайда ол кепілдік мерзім аясында жүзеге асырады. Ал егер де белгілі бір эксплуатация өткеннен кейін пайдалану немесе басқа да бір физикалық тұлғалардың арқасынан болған бұзылушылықтар болса, онда ол нәрселер атқарылмайды. Яғни ауланың тұрғындарының балаларыңыз өздері сындырған жағдайда мердігерлер оған жауап бермейді. Тұрғындарға айтарым, барлығынша мұқият пайдалану, екіншіден ары қарата эксплуатация берілгеннен кейін күтіп ұстау жұмыстарын атқару. Бізде қазір қала тұрғындарының пәтерлер кооперативтері енді қазіргі уақытта көбінде қызмет атқарып жатқан, өздеріңіз білесіздер, батыс қазақстан облысының абаттандыру қағидаларына сәйкес әрбір меншік иелері басқару формасына қарамастан өздерінің прилегающий территория дейміз, іргелес аумақтарын 5 метр жерде тазалықпен жүргізу қажет. Пәтерлер кооперативтері тарапынан ылғи айтылып жататын жағдай, 5 метр біз мына жерге дейін істедік, ауыл аумағына кірмейміз, біз жауап бермейміз дейді. Жоқ, қазіргі уақытта тұрғын үй қатынастары туралы Қазақстан Республикасы заңына өзгерістер енді. Тұрғындар өздерінің басқару нысанын құруға құқылы, сәйкесінше өздерінің тарифтары қарастырылатын болады. Егер де қаражат тағы да басқа нәрсе жетпейді деп айтатын болса, онда жиналыстың ортақ шешімімен олар осы ауыл аумағын күтіп ұстау жұмыстарын сол тарифтеріне қосып, сол жұмыстарды атқара алады. Себебі өздеріңіз білетіндей, оған қаланың басқа шетінен келіп балалар ойнамайды. Ол жерде пайдаланатын да, ойнайтын да, уақыт өткізетін де осы жердегі тұрғындардың балалары болып табылады. Аулаларды кешенді абаттандыру бағдарламасы 2021-2023 жылдары жүзеге асырылады. Бағдарламаға қатысуға ниеттенген көпқабатты үй тұрғындары әкімдіктің сайтына өздері өтініш қалдыра алады. Ауланы абаттандыру жобасын жасақтауда сол тұрғындардың ұсыныс тілектері де ескеріледі. Биыл осы 29 ауыл аумағын абаттандыру жұмыстарын бітіргеннен кейін Орал қаласының жергілікті әкімдік сайтына тағы да хабарлама шығады. Дәл осындай кешенді абаттандыру жұмыстарын ары қарата жалғастырамыз. Қазіргі уақытта абаттандыру жұмыстары мүлдем болмаған немесе тозығы жеткен ауыл аумағын абаттандырғысы келетін көппәтерлі тұрғын үй тұрғындары орталық жиналыс шешімімен өтініштерін білдіре алады. 60-тан астам өтініш келіп түсті, ол тұрғындардың өздерінен келіп түскен өтініштер. Біз сол өтініштер нәтижесінде первоочередно дейміз ғой, бірінші кезекте ыңғайлы, екінші кезекте көп тұрғындар қолданатын аумақтар, үшінші кезекте жаңағы қаржы мәселесіне байланысты ортақ пікірге келіп осы берілген өтініштер ішінен осы 2021-2022 жылдарға жоспарға осы 29 ауланы қосып отырмыз. Ары қарай келесі жылдарда тағы жоспарларымыз бар, оған дәл солай жергілікті әкімдік сайтына хабарлама шыққаннан кейін өтініштерін береді. Дәл сондай процеспен біздер тағы да қарастырамыз, қай ауыл аумақтарын абаттандыру бірінші деңгейде қажет етеді. Абаттандыру жұмыстары басталған аулалардың бірі кердері 172-ші үйдің ауласы. Қазір мұнда Капитал Строй Проект Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыстарын жүргізуде. Ал Абай даңғылында орналасқан мына 71-ші үйдің ауласындағы балалардың ойын алаңқайы толықтай аяқталып, тұрғындарға пайдалануға берілді. Жерлерде айта кетсек, бұрындары ескі темір терсектен қойылған 2005-2006 жылы қойылған темірден ойын алаңдар болған. Бұның асты топырақ қана болған. Резинке бетін, резиновый покрытие дейді ғой, травма безопасный, балалар құлағанда. Вот ондай жоқ болған, асты бетон ештеңке жоқ болған. Жай топырақ қалып, темір терсекті бұрынғы неде қойған жалпы. А енді мынау қазір жаңа заманауи, заманға сай қазіргі полный ойыншықтардың бәрі осындай. Айта кетсек, бұл жерде отырғыштар және жарықтандыру ауыл аумақтарын 3 мердігер жасады. Отырғыштар мен ауыл аумақтарын 1 мердігер жасады,
ойыншықтармен жаңа спорт алаңын біз жасап жатырмыз, капитал строй проект. Азамат, енді қандай көшелердің алаулары қалып тұр қазір? Қазірге дегеніміз енді Кердері көшесінде бар, төрт алуамыз бар. Одан бөлек Махамбетте жасалынып жатыр қазір. Льва Толстого, Құрманғазының бойында. Осы төңіректе әлі 15 алуамыз осы жақын ауан төңірегінде қалып отыр. Орал қаласында аулаларды абаттандыру 2007-2008 жылдары бастау алған болатын. Жалпы көпқабатты үйлер бойынша 600-ге жуық аула болса, олардың 300 үйлеуі абаттандырудан өткен. Алайда осыдан 10 жыл немесе одан да көп уақыт бұрын жаңартылған аулаларға қайтадан жөндеу жүргізу қажеттілігі туындап тұр. Ал жобалық сметалық құжаттамаға сәйкес аулалардың ішкі жаяу және автокөлік жолдарын жөндеу, жарықтандыру, орындықтар, қоқыс жәшіктері сонымен қатар балалардың ойын және спорт алаңдарын жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Соңғы кездер білсем бір 2005-2006 жыл жасалған аулалар ғой бұлар, тозып кеткен. Балалар ойнайтын условия жоқ былайша айтқанда. Қазір мынау заманауи бәрін қойғанның кесірінен бала шағаның көздеріңіз көргендей күні-түні негізі бала шаға ойнайды. Біз әр ауланы бастар алдында халықты жинаймыз. Каждый дворның халқынан жинаймыз. Үйдің старшы болады ғой. Сол кісілерді жинаймыз да сұраймыз. Қалай жасайық? Қай жерді қай жерге қояйық? Қандай заттарды? Бүкіл халықпен согласовать етеміз бастар алдында. Халықпен согласовать етіп болғаннан кейін жұмыс басталады. Жұмыс кезеңінде халық өздерінің тағы дополнительный желанияларын айтады. Былай жерге былай өзгертсек, мынаны былай өзгертсек деген сияқты. Соның бәрін халықпен ЖКХ бар және біз мердігер ұйымы үш жақтап ұйымдастырып бәрін бірге толықтай жасап жатыр. Абаттандыру жұмыстары аяқталған аулаларда асфальт төселіп, балалардың ойын алаңдары, төбешік, әткеншек, құмсалғыш, шағын сәулет пішіндері қойылған. Сонымен қатар футбол және баскетбол алаңдарымен қоса бірнеше жаттығу құралдары да бар. Мердігердің айтуынша, аулалардағы балалардың ойын алаңдары мына әткеншектердің барлығын оралдық кәсіпкерлер жасаған. Бұрын Ресейге тапсырыс беріп алдыратын болса, бүгінде біздің жергілікті азаматтар да осындай дүниелер жасауды қолға алған. Енді кесек, мынау қазіргі объектінің Оралдағы осы местный производитель, осы Орал қаласынан жергілікті бизнес-строй деген компания, сол кісілердің полный жұмыстары жаңа тренажерді, бүкіл мынау ойын алаңдарды сол кісілердің жасап жатыр местный адамдар. Сапасы жаңа Ресейден кем емес былай қарасаң. Және де әкімшілікпен осы жергілікті ЖКХ мен согласовать етіп, осы местный компаниядан алайық деп шештік. Жаңа дворды құрып, бетонын құйып болғаннан кейін бұл кісілерді шақырамыз. Полностью қай дворда не қандай дүние берілген қарап, список бойынша өздері бірге жүріп, бізбен өздері орнатып береді. Жұмсақ резинаны бұл жерде травма безопасный резиновый покрытие ғой, орысша айтқанда қазақша сен резинка төсеңі ғой. Бұны екі мердігер ұйым істеп жатыр. Жұмысшылар енді өткен жылда негізі биылда 40% жұмысшылар өзімен Алматыдан келіп жатса, қалған 60-65% осы Оралдың жергілікті жұмысшыларын алып жатыр жұмысқа. Икемі бар жігіттер бар жұмыс білетін. Сол жігіттерді алып осы жерде істеп жатыр осы жергілікті адамдар. Иә, мердігерлер ауланы абаттандырмас бұрын алдыменен сол ауланың тұрғындарымен кездесіп, олардың ұсыныс пікірлерімен санасады. ЖКХ-ның мамандарымен шығамыз. Біз бар, ЖКХ-ның маманы бар. Және осы үйдің старшы подомы дейді, осы сол кісілердің шақырамыз, ол кісілер халықты шақырады. Үш жақтап, талқылап, қай жерге не қоямыз, қай жер қалай болады, бәрін келісіп, сол халықпен бірге ұйымдасып жасап жатырмыз. Әрине. Ол енді халыққа жасалып жатқаннан кейін халықтың ол мнениесін біз обязательно тыңдаймыз. Енді балалар болғаннан кейін сынбай тұрмайды. Біздің шарт бойынша біз гарантия жаңа 2 жыл мерзімінде біздің гарантиямыз бар. Ол дегеніміз жаңағы производительдің кінәсінен басынан дұрыс болмай, соның қателігінен дұрыс шықпаған жағдайда болса, гарантия бойынша жөндеп береміз. Бірақ енді мынау волонтерға, например, 2 адам отыру керек. Оған 3-4-5 адам отырады. Ол, соответственно, это не рассчитано на это. В этом случае мы восстанавливать его не будем. Әкімшілік осы жергілікті әкімшілік салып бергеннен кейін, енді әкімшіліктің оны шыны керек күнде келіп бұл жерге тексеруге де қолдар бос емес. Оны біз салып, біз өкіметке өткізіп бергеннен, біз де оны қажды күн кеп тексер алмаймыз. Енді жергілікті тұрғындардың дворы болғаннан кейін, мен берер кеңесім, әр тұрғын өзінің дворын дұрыстап, таза ұстап, ұқыпты ұстаса, ол көп жылдарға жетеді. Просто ең бастысы тұрғындар өздері ұқыпты бәрін ұстаса, ол біраз уақытқа дейін тұрады негізі.